Ауылға махаббатты ақ ниетті жандардың адал ісі күшейтпек. Павлодар облысы Төсағаш ауылында бой көтерген мәдени сауықтыру орталығы соның айқын дәлелі. Зейнеттегі Сәния Жағыпарова Павлодардан шалғай жатқан туған елді мекеніне осыдан 12 жыл бұрын оралған. Сәния әженің қожалығы ауылдың тыныс-тіршілігіне етене араласуда. Айтулы сыйды тұрғындарға тәуелсіздік күні қарсаңында тарту етті. 69 түтіні бар ауылда бұған дейін мәдениет үйі де той домалақтарды өткізетін асхана атаулы мүлде болмаған. Зейнеткер су жаңа нысанды өз қаражатына салдырды. Керегесі кең ошақ 250 орынға шақталған. Я в 2002 году приехала. Ауылға қайта оралған сәтте барлығы себебін сұрастырып таңырқағандар есімде. Мен үшін Төсағаштың орны бөлек. Мұнда ата-бабаларымның кіндік қаны тамған. Бүгінгі күні бізде жастар жағы осы ауылға қалалы жерден болсын, басқа жерлерден болсын тартылып келіп жатыр. Жұмыс орындары бар. Мына үкімет тарапынан беріліп жатқан көптеген өзгерістер бар.